Сіздермен біздің YouTube каналға қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Інжу және Аделя және Нұрасыл. Достар, бүгін распаковканың екінші бөлімі. Распаковканы Інжу бірінші бастайды, Нұрасыл екеуміз сулифа жасаймыз. Сулифа. Мен үшінші. Мен екінші. Мен қандай? Жу, аша ғой, ішінде не бар екен? Қанеки, көрейік. Ручка, ой, қарындаш. Қарындаш, қарындаш. А, бұл карандаш. Мектепке карандаш заказ бергенбіз. Достар, бүгін біз бірден 10-ға дейін баға береміз. Иә? Заттарды көресіңдер, соған баға бересіңдер қазір. Мына Қанеки. өшіргіштер. Өшіргіштері және ұштағышы бар. Карандаш берші. Көрейік. Күшті екен, иә? Сендерге ұнады ма? Қанша баға бересіңдер? Бірден 10-ға дейін қанша балл бересіңдер? Ұнады ма? 10, 10, 10? 10, 10. Жарайды. Ал екінші кім болып ашады? Мен. Распаковка. Таңдай ғой, қайсысын аласың? Ал. Қайшыны бер. Коробка. Коробка. Біз қандай затымызды уже ұмытып қалдық. О, А, бұл біз аяқ бұл біздің папамыздың несі? киім. Аяқ киім. Мә, бұл прям күшті. Екінші. Шығаршы, Нұрасыл, ішін көрсетейін. Бізде ер кісілер көретін, ер кісілер болса, көрсете кетейін мынаны. Мен чисто кожадан жасалған заказ беріп едім мынау. Мә, күшті болып кетті. Кожасы прям. Сапасы енді күшті болып кетті. Мен бірден 10 деген баға берем. Осыны заказ беріп алсаңыздар болады екен. Кімнің кезегі? Аделя. Аделя. Таңдай ғой, қайсысын ашасың? Мен мама. Аха. Ау. Аша ғой, не бар екен? Не бар екен? Что за қалай? Не бар екен? Коробка бар. Коробка ғой. Ішін тағы көреміз. Білмеймін. Қаз. Не зат бар екен? Коробкасы күшті. Не ол? Ашып көрейікші. Ой, слайм! Вау! А, біздің заттарымыз. Достар, біз бұған бөлек распаковка, бөлек видео түсіретін боламыз. Сол үшін біздің каналымыздан алыстамай, тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Иә. Бөлек видео түсіретін боламыз. Бізге ұнады, 10 деген баға береміз. Мен 10 деген баға бердім. Сендер? Мен де, мен де, мен де. Сен де ма? Ал. Жарайсыңдар. Енді Інжудің кезегі, иә? Інжу, қайсысын ашасың? Қайсысын ашасың? Мынаны. Вот. Аша ғой, көмектес те. Інжу көреді, ішінде не бар? Інжу, Інжу, не бар ішінде? Телефоник. А, бұл менің затым ғой. Чехол. Қайсы? Ух ты, күшті. Сердечко чехол заказ берген. А бұл не? Қайсы? Уа, мынандай несімен беріпті. Артында тілегі болу керек. Картинкасымен. Шықты, мынандай кислый сияқты. А, мынау еще подарочек. Қандай тәттісімен беріп жіберіпті. Күшті. Мынау, достар, ұнады маған қатты. Керемет екен. Комплиментімен салып жіберген ғой. Өте күшті. 10-нан 10 деген баға беремін. Сендер? Мен 100 баға. 100 бересің ба? Молодец. Мен Сен ше? 1000. 1000. Інжу, сен неше деген баға бересің? Мынандай. Күшті баға бересің ба? Иә. Енді менің кезегім. Күшті, ұнады. Қайсы? Ал енді Нұрасылдың кезегі. Қайсысын ашасың, Нұрасыл? Мынау. Аха, Мынаны ашамын. жарайды. Мынау бар ғой. Ой, ол керек емес. Керек. Аха. Білмеймін не екен. Қайсы, ашып көрейік. Не? Қара слаймды. А, күшті. Аха. Не бар ма ішінде? Сыртын деген кәдімгі күшті қылып орап жіберіпті, иә? Иә. Мына жерін ашып тастады. А, бұл карандаш. А. Міне. Ух ты. Қайсы? Қайсы, мына жерге қой. А, біз бұны мектепке заказ бергенбіз. Иә. Ана маған ба? Иә, саған. 24 цветтік. Күшті. Маған ұнады. Мен оған 10 баға беремін. 10 балл бересің ба? Жарайды, молодец. Сен де ма? Ұнады ғой бәрі. Інжу де баға берді. Ал кімнің кезегі енді? Енді менің кезегім. Аделянікі. Қайсысын ашасың? Заттарды шетке қояйық, ашылғандарды. Ана. Аха. Уже балалар уже ашып, цветтерін көріп алған. Бұл не зат екен? Мына, Вау, қандай. Мынау Ой, қайсы? ручка ғой. Бұл көрсенге ғой. Ал, ала ғой. Нож, ну. Вау. Достар, бізде бұған тоже бөлек еще распаковка и тағы да видео түсіретін боламыз. Күшті заттар келіпті, иә, Вадим? Маған ұнады. Ұнады ма саған? Ұнады ма? Мен 10 балл қоямын. 10 балл. Мен де 10 балл қоямын. 10. 10 балл. Жарайсыңдар. Ал келесі Інжудің кезегі, иә. Інжу, қайсысын ашасың? Қайсысын ашасың? Ол ашылды, шетке қоя сал. Мынаны. Аха. Ашып берейік. Інжуге көмектесіп жібер, иә. Вот, аш, ары. Ішінде не бар екенін деп көрсетші бізге. Ашады, Інжу өзі көрсетеді. Бұл не? А, қайсы, қайсы, көрсет. Мен че-то несінен біліп тұрмын, мына затынан біліп қойдым. Бұл менің соткамның заты болған. Соткамның несі болу керек, стеклосы. Абайла, мынау стеклосы сынбай, әдемі болып кетті, күшті. Ой, мен ойнақым жоқ. Соткамның бетіне арналған защитный мынандай стекло ғой. Ол не үшін? Сынбай, әдемі болып кетті, иә. Иә. Сыртынан мынандай несімен берген. Мен бұған Шын сынып қалмас үшін. Күшті. Мен 10 деген баға беремін. Мен де, мен де. О, Ал келесі кім кезегі? Мен. Заттарымыздың барлығы 10 балл болып жатыр, иә. Иә. Әзірге қалғаны Нұрасыл, иә, аша. Мен ашам. На. Аша ғой, аша ғой, аша ғой. Қандай зат екен? Қорапқа салайын. Бұл менің туфлиім ғой. Вау, Аделяның туфли келді. Аяқ киімі, мектепке алғанбыз мындай. Болсын, Әдел. Құтты болсын дейді Інжу. Миу Миу деген ненікі, қазір осындай мода болып отыр ғой, хит болып жатқан. Заказ бердік Мен сабақта. бұған Аделя уже шыдай алмай, орында отырып киіп жатыр. Шақ па екен, Аделя? Шақ па екен, Аделя? Шақ екен. Қайсы? Ух ты, күшті. Қанша балл 10 бересің? балл қоямын. 10 балл. Иә. Мен де 10 балл беремін. Мен де 10 балл беремін. Бұйыртса, сентябрьде киіп барамыз. Ал енді кім кезегі? Менің, менің, менің. А, А, Аделяның кезегі. Давай, қайсысын таңдайсың, Адель? мен. Уже заттар аз қалды. Қайсысы мынау? Бір екеу ма, үшеу ма қалды, иә? Екі зат қалды. Үшеу қалды. Не зат шығады екен? Бұл менің сумкам ғой. Вау. Қайсы бұл? Адель, Нұрасылдың сумкасы келді, иә. Біз өткен жолы Нұрасылға сумка заказ бердік. Ол кішкене кішкене ғана, иә, үлкен болып қалды. Сол үшін біз қайтадан өзіне таңдатып, басқа сумка заказ бердік. Иә. Оны келесі жылы ұстайтын болады. Мен Қайсы? бұған Аш, Нұрасыл, ашып көр. Мына жерінен ашасың. Аха, арасын ажырат. Аха, енді шығар. Сапасы әдемі болып кетті, иә, Нұрасыл? Күшті болып кетті. Маған өте қатты ұнады. Мына ұстайтын жерлерде двойной тігіс, әдемі болып кетті. Енді бұл өзінің размері, бұйырса, сентябрьде ұстап барады. Күшті екен. Мен 10 деген балл беремін. Келесі кімдікі? Енді менікі. Енді Інжудікі. Інжу, қайсысын таңдайсың? Екі зат қалды өзі. Аха, Інжуге ашып береді. Інжу өзі ашады, иә. Аша ғой, аша ғой, Інжу. Нұрасылдың заты ма? Ашып көрші, қалай екен. Мына жерден ашасың. Осы затты күнде беріп жүрейік. Күнде берейік па? Иә, жоғалып тұрады. Күшті екен ғой, Нұрасыл. Күшті болып кетті ма, Інжу? Саған ұнады ма? Болсын, Нұрасыл. Құтты болсын дейді Нұрасыл. Рахмет. Құтты болсын. Ұнады ма? Қанша балл бересің? Мен 10 балл. Мен де 10 балл. 10 Мен де балл? 10 балл. Матасы күшті екен, хб мынау таза, әдемі болып кетті. Заказ берсеңіздер Ай, болады. ұнайды. Білмеймін мен мынаны, не мынау, не өзі. Осы қазір барлық жерде жүр ғой, осылардың видеосын көреді, ойын ойнайды, әйтеуір суретін салады. Иә. Сол үшін заказ берген болатын. Ал келесі кімдікі? Келесі. Соңғы зат қалды, соңғы зат қалды. Соңғы зат Аделя ашып жатыр. Не екен? Не екен? Көрейік. Не екен ол? А, не бұл? Қайсы? Аш, аш. Вау. Бұл менің пижамам, домашний одеждам ғой. Келіпті наконец-то. Ашып көрші. Вау, күшті. Тройка заказ берген болатын. Мынандай шалбары и үстіне киетін мынандай кофтасы түймесімен и мындай шортымен заказ бергем. Өткен жолғы да тоже заказ берген болатын. Сол қатты ұнап, қайтадан басқасын да заказ бердім. Өте күшті болып кетті, маған қатты ұнады. 10 деген баға беремін. Матасы күшті, жұқа, прям андай демалатын материал екен. Сердечко. Қатты ұнады, 10 деген баға беремін. Мен де 10. Мен де. Ал біздің распаковкамыз бітті ғой, иә. Осымен біз мына жерде кәдімгідей базарлық болып шашылып жатырмыз. Достар, осымен біздің распаковкамыз аяқталды. Осындай қызықты видеоларды көргілеріңіз келсе, біздің каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар, достар!